Бүгін Елордада Нұр Отан партиясының кезектен тыс 18-ші съезді өтті. Онда депутаттыққа сайланатын жандардың есімі белгілі болды. Парламент депутаттығына 127 адам сайлауға түспек. Олардың ішінде отандық шоу-бизнес өкілдері де бар. Мысалы, ел намысын әлемдік аренада қорғап жүрген боксшы Геннадий Головкин, зілтемірші Илья Ильин, олимпиада чемпионы Серік Сапиев, актер Нұрлан Әлімжан. Сондай-ақ жұртты таңғалдырғаны Жанар Дұғалова мен Қайрат Нұртастың бұл тізімнен табылғаны. Осыған орай продюсер Баян Есентаева өзінің инстаграмдағы парақшасында қарсылығын білдірді. Онда Баян ханым ешқандай қарсылығым жоқ, бірақ Жанар өздігінен ешқандай жетістікке жеткен жоқ. Қалайша заң жобасымен айналыспақ. Атақты болу бір бөлек, ал саясатпен айналысу мүлдем бөлек дүние деп сенімсіздік танытты. Бұл пікірмен тележүргізуші Динара Сатжан да келісті. Бұлардың тізімінде MC Сайлаубек те болады деген өсек әңгіме ел арасына тарап кеткенде болатын. Осыны байқаған Есболат Беделхан, болашағымыз сол ларға қараса, онда осы жерден түсіп қалайын, әзіл аралас ойын жеткізді. Биылғы сайлау біраз дау тудырғалы тұрған секілді. Ендеше немен аяқталарын көреміз. Нақтырақ айтсақ, 20 наурыз күні білетін боламыз.